Майнкрафт әлемінде Симпсондар отбасы өздерінің ұлы Барты жоғалтып алады. Мардж, біз Барты табуымыз керек. Иә, Гомер, біз оны табамыз. Лиза, Мэгги, бізге қосылыңдар. Әрине, анашым, біз Барты табамыз. Гомер, Мардж, Лиза және Мэгги Барты іздеуге шығады. Олар бірге пиксельді ауылдарды, блокты ормандарды және қараңғы үңгірлерді аралайды. Сіздер Барты іздеп жүрсіздер ме? Мен оны соңғы рет мына жерде көрдім. Симпсондар отбасы блокты орман арқылы өтіп, үлкен пирамидаға келеді. Мынау үлкен пирамида. Біз ішіне кіріп, Барты табуымыз керек. Гомер, абай болайық. Пирамиданың ішінде не күтіп тұрғанын білмейміз. Пирамиданың ішінде олар құпия жолдармен жүріп, жұмбақтар шешіп, қауіпті ловушкалардан өтеді. Бұл жол дұрыс сияқты. Әке, ана, менің артынан жүріңдер. Соңында пирамидада Барты тауып алады. Әке, ана, мен мындамын. Пирамиданың ішіне кіріп, жол таба алмай қалдым. Симпсондар отбасы қайта қауышып, Барты аман есен ауылға қайтады. Бәріміз бірге болғанымыз қандай жақсы. Е, Мардж, біз бәріміз бірге болсақ, бәрін жеңеміз.